кейін, мен өзім бойдақ болғаннан кейін, қазір ең бірінші атанамның денсаулығы, атанамның өмірі бірінші. Екінші енді өнерім. Осы өнерде бір із қалдырсақ, өнерде бір осындай бір артымызға өсіп келе жатқан жас ұрпаққа бір еңбегімізді көрсетіп кетсек деген ойымыз. Бірінші орынға жұмысымды қоямын. Өткен жұмысым болса, менің әйелім де риза, анам да риза. Балашығымды риза. Отбасында береке болмаса, отбасында ынтымақ болмаса, отбасында түсіністік болмаса, сыйластық болмаса, сенің жасап жүрген жұмысыңның құны көктейін. Менде әрдайым бірінші отбасы. Өйткені отбасың дұрыс болмаса, көңіл күйің дұрыс болмаса, ешқандай шығармашылық болмайды. Одан кейін барып жұмыс өз ретімен жүре береді. Содан кейін өзім. Өзімді ең соңына қоямын. Бірінші, екінші, үшінші орынға қоятын дүние емес, ол әрқашында өзіміз, күнделікті біздің айналысатын шаруамыз, өзімізді әрқашында қарауымыз керек.